Корей халықтық демократиялық республикасының басшысы Ким Чен Ын Қытайға үшінші мәрте келді. Ол екі күндік сапарында Си Цзиньпинмен кездесіп, тараптар екі жақты қарым-қатынастың жағдайын талқылады. Ким Чен Ын Қытайды ұлы жақын көрші, ал Си Цзиньпинді ұлы басшы деп атады. Сонымен солтүстік Кореяның басшысы неге Қытайға келуін жиілетті? Тілшіміз Нұрбек Бекен тарқатады. Ресми ақпарат бойынша Корей халықтық демократиялық республикасының басшысы Ким Чен Ынның Қытайға екі күндік сапары бүгін аяқталады. Ол Бейжіңге сейсенбі келді. Ким Чен Ын мен Си Цзиньпиннің кездесуі Бейжіңдегі халықтық жиындар үйінде өтті. Солтүстік Кореяның басшысы: «Қытай біздің ұлы тату көршіміз. Төраға Си Цзиньпин біз үшін аса құрметті ұлы басшы. Мен бас хатшы жолда Си Цзиньпинге, осы елдің партиясына, үкіметіне және халқына достық көңілдеріне алғыс айтамын. Сіздер ұзақ уақыттан бері жеке маған, Корей еңбекшілер партиясы мен халқына қолдау жасап келесіздер» деп ағынан жарылған. Сарапшы Лю Йеннің айтуы бойынша, Ким Чен Ынның Қытайға сапарының жиілеуі екі ел арасындағы қарым-қатынастың тереңдей түскенін білдіртеді. Бұл екі елдің байланысы өте жоғары екенін көрсетеді. Әрине, Америка мен Қытай арасында сауда текетіресі ушыға бастаған кезде Ким Чен Ынның қолдауы деп ойлаймын. Олар барлық салада пікір алмасты. Келешекте солтүстік Корея Қытай сияқты реформа жасап, сыртқа есік ашуы мүмкін. Сондықтан ресми Бейжіңмен кеңесіп, тәжірибе алмасуға келді деп айтуға әбден болады. Жиында Ким Чен Ын сонымен бірге Сингапурдағы кездесуден кейін Корей түбегіндегі денуклеаризацияның жаңа сатыға көшкенін атап өтті. Қытай мен солтүстік Корея алдағы уақытта осыған дейін жасалған келісімдердің жүзеге асырылуына мән бермек. Соңғы 4 айдың ішінде Ким Чен Ын Қытайға осымен 3-ші рет келіп отыр. Алғашқы бейресми сапары наурыздың 25 мен 28 аралығында болды. Бұл солтүстік Корея президентінің 2011 жылы билікке келгелі алғаш рет шетелге сапарлай шығуы болатын. Одан соң Ким 7-8 мамырда Далян қаласында 2-ші мәрте Си Цзиньпинмен жүздесті. Бұл жолы оның сапары Америка Құрама Штаттары мен Қытай арасындағы сауда соғысының қайта ушыға бастаған сәтіне дөп келіп тұр. Бұл кездейсоқтық па, әлде социалистік елдердің саяси ойыны ма, әзірге белгісіз. Нұрбек Бекен, Жансуй, хабар 24, Бейжіңнен.